Сәлеметсіздер ме оқушылар? 2 сынып математика пәнінің 79 сабағын өтетін боламыз. Сабағымыздың тақырыбы 3-ке көбейту кестесі. Бірінші есепте оқушылар суретті және үлгіні пайдаланып өрнектердің мәнін тап дейді. Бізге үлгімен қоса көк, жасыл және күлгін түсті шаршылар берілген. Осылар бойынша есептерді бірге шығарып көрейік. Үлгіде оқушылар 3 қосу 3 тең 3 көбейту 3 тең болады 9 шыққан. Яғни бұл дегеніміз көк түсті шаршыдан 3, жасыл түсті шаршыдан 3 және күлгін түсті шаршыдан 3-ін қосқанда 9 шыққан екен. Келесі 4 қосу 4 тең 4 көбейтілген 3 тең болады 12. Келесі 5 қосу 5 тең болады 5 көбейту 3 тең 15-ке тең. 6 қосу 6 тең 6 көбейту 3 тең 18-ге тең. 7 қосу 7 тең 7 көбейтілген 3 тең болады 21-ге тең. 8 қосу 8 тең 8 көбейтілген 3 тең болады 24-ке тең. 9 қосу 9 тең 9 көбейтілген 3 тең болады 27. Келесі бізде екінші есеп, ауызша есеп. Санды 3-ке көбейту кестесін жатта және қолдануды үйрен. Оқушылар көбейту кестесін есімізге сақтаймыз. 3 көбейтілген 3 тең 9, 4 көбейтілген 3 тең 12, 5 көбейтілген 3 тең 15, 6 көбейтілген 3 тең 18, 7 көбейтілген 3 21, 8 көбейтілген 3 24, 9 көбейтілген 3 27. Келесі көбейту кестесін қолдана біл. 5 көбейтілген 3 тең 15 бұл санды 3-ке көбейту кестесі бойынша. 3 көбейту 5 тең 5 көбейту 3 тең 15 бұл көбейтудің ауыстырымдылық қасиеті бойынша. Ал 15 бөлу 5 тең 3 және 15 бөлу 3 тең 5 болса, бұл көбейтумен бөлудің өзара кері амалдары. Келесі үшінші есепте санды 3-ке көбейту кестесін пайдаланып, кестелерді толтыр. Бірінші кесте көбейтуді шығарайық. 3 көбейту 4 тең 12, 3 көбейту 5 тең 15, 3 көбейту 6 тең 18, 3 көбейту 7 тең 21, 3 көбейту 8 тең 24, 3 көбейту 9 тең 27. Келесі көбейтуге кері амал бөлуді бірге шығарайық. 9 бөлінген 3 тең 3, 12 бөлу 3 тең 4, 15 бөлу 3 тең 5, 18 бөлу 3 тең 6, 21 бөлу 3 тең 7, 24 бөлу 3 тең 8, 27 бөлу 3 тең 9. Келесі 4-ші есеп мысалдарды шығар. Бізге үлгі берілген. Үлгіде 20 көбейту 3 тең 2 ондық. 20 дегеніміз ол 2 ондық. Яғни 2 ондық көбейтілген 3 тең 6 ондық. 6 ондығымыз 60-қа тең. Келесі 600 бөлінген 3 тең 600 дегеніміз ол 600-дік. 600-дік бөлу 3 тең 200-дік шығады. 200-дігіміз 200-ге тең. 30 көбейтілген 3 тең болады. 30 дегеніміз 3 ондық. 3 ондық көбейтілген 3 тең болады. 9 ондық шығады. 9 ондығымыз 90-ға тең. Келесі 900 бөлінген 3. Яғни 900 дегеніміз ол 900-дік. 900-дік бөлінген 3 тең болады. 300-дік шығады. 300-дігіміз 300-ге тең. Келесі 30 дециметр көбейтілген 3 тең болады 90 дециметр. Келесі 90 килограмм бөлінген 3 тең болады 30 килограммға. Келесі 5-ші есеп, есепті шығар. Асық ату жарысына 15 бала қатысты. Олар әр топта 5 баладан болатындай бірнеше топқа бөлінді. Жарысқа неше топ қатысты? Есебіміздің шарты қатысты барлығы 15 бала. Әр топта 5 баладан. Яғни жарысқа неше топ қатысқанын табуымыз керек. Есебіміздің шешуі 15 бөлінген 5 тең болады 3. Есептің жауабы жарысқа 3 топ қатысты. Келесі 6-шы есеп мысалдарды шығар. 36 қосылған 46 тең 82, 23 қосу 77 тең 100, 63 азайту 47 тең 16, 92 азайту 56 тең 36. Енді көбейтумен бөлуді шығарамыз. 9 көбейтілген 2 тең болады 18, 6 бөлінген 2 тең болады 3, 18 бөлінген 3 тең болады 6, 21 бөлінген 3 тең болады 7.
Келесі 7-ші есеп салыстыр. 2 көбейтілген 3 үлкен, 12 бөлінген 3-тен. 2 мен 3-ті көбейтсек 6 шығады, ал 12-ден 3-ті бөлсек 4 шығады. Яғни 6 саны үлкен. 6 көбейтілген 3 тең 3 көбейту 6, яғни екеуі тең. 6-ға 3-ті көбейтсек 18, 3-ке 6-ны көбейтсек те 18, яғни 18 тең 18. Келесі 14 бөлінген 2 үлкен 9 бөлінген 3-тен. Яғни 14-ті 2-ге бөлсек 7, ал 9-ды 3-ке бөлсек 3 шығады. Яғни 7 үлкен 3-тен. Келесі 8-ші есеп теңдеулерді шеш. Бірінші теңдеу x қосылған 47 тең болады 91-ге тең. Теңдеуді шығару үшін біз x тең болады 91-ден 47-ні азайтамыз. X-тің мәні 44-ке тең болады. Яғни 44 қосылған 47 тең болады 91. Келесі екінші теңдеу 53 азайтылған y тең болады 27-ге. Y тең болады 53-тен 47-ні азайтамыз. Y-тің мәні 26-ға тең. 53 азайтылған 26 тең болады 27-ге. Келесі 9-ші есеп өрнектердің мәнін тап дейді. 7 көбейтілген 3 тең болады 21. 300 көбейту 3 тең 900. 15 бөлінген 3 тең болады 5-ке тең. 90 бөлінген 3 тең 30-ға тең. 4 көбейтілген 3 тең болады 12. 100 килограмм көбейту 3 тең болады 300 килограммға. 24 бөлінген 3 тең болады 8. 30 сантиметр бөлу 3 тең болады 10 сантиметрге тең. Келесі 10-шы есеп кім жылдам? 0 санынан бастап 3-тен қоса отырып 30-ға дейін сана. Әрбір үшінші санға сәйкес әріптерден сөз құрастыр. Шыққан сөзді оқы. Ол туралы ойыңмен бөліс. Олай болса сандарды 3-тен қоса отырып 30-ға дейін санайық. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Енді осы сандардың үстіндегі әріптерді оқып, бірге сөз құрастырайық. 3 санының үстінде А әріпі, 6 санында У әріпі, 9 санында Д әріпі, 12 санында А әріпі, 15 санында Ж әріпі, 18 санында I әріпі, 21 санында С әріпі, 24 санында П әріпі, 27 санында А әріпі, 30 санында Қ әріпі. Осы әріптерден аударыспақ деген сөз шықты. Аударыспақ дегеніміз ол ат үстіндегі күрестің түрі. Осымен сабағымыз аяқталды. Каналға тіркеліп лайк басыңыз.